құлағын түрер ел барда, қонарын жырдың төгейін, жылқы міне жұртыма. Жылқыда жайлы аңызды баяндап бүгін берейін, баяндап бүгін берейін. Осыдан біраз жыл бұрын артына тастап мың күнін, теңіз асып тау қос қазақ жолдастып алып бір-бірін, шаршатып ұзақ жол қатты, тынығу үшін таңдапты Американың құрлығын, Американың құрлығын. Күш жинап біраз тынықты, ас ішіп тамақ жібітті, содан соң шығып далаға темекі тартып тұрыпты. Сол кезде көрші фермердің қорасындағы бір жылқы бастаған дейді бүлікті, бастаған дейді бүлікті. Даусын еткен зор еді, таусылды ма әлде қорегі, тыпыршып тұрған тұлпарға қос қазақ көңіл бөледі, қояды бізді кімшектіп, не болғандығын білсектіп, жақындап барып көреді, жақындап барып көреді. Ұлғайып іштей саруайым, жылқының ойлап жағдайын, жақындап келген екеуді сағынып қалған жандайын. Жылқы деген жарықтық тып-тыныш бола қалыпты, сыйпаған кезде маңдайын, сыйпаған кезде маңдайын. Құйрықпен жалы жалбырап, тіктеліп алып сәл құлақ, жақындап келген екеуді искелейді арғымақ. Жігіттер сонда таңғалып, бір ғажайыптау аңғарып, қалған десет абдырап, қалған десет абдырап. Жылқының мұңлы жанары ауыртып жанды барады, көзінен қайран жануардың мөп-мөлдір жасы тамады. Сол кезде жылдам асыға бұл үшеудің қасына фермерде келіп қалады, фермерде келіп қалады. Тып-тыныш қана тұрған деп, не істеп қойдыңдар қатқа деп, ашулы келген фермерге жігіттер қайтқан тоқтатып, жағдайдың бәрін баяндап, сол кезде фермер аялдап, көрсетеді екен нақты деп, көрсетеді екен нақты деп. Бұл жануардың бір тегі Қазақстан қата жұрт еді, Луговой деген зауыттан сатып алынған жылқы еді. Түсіндім бәрін ендендім, жерлестерім деп сендерді, танып тұрған тұрқыды, танып тұрған тұрқыды. Сөзінде фермер шаруаның ұғындым үлкен мән барын, сезіндім сол сәт қос қазақ мұңайып біраз қалғанын. Сезім талдыңа қайранмын, қасиетіңнен айналдым, жылқы деген жануарым, жылқы деген жануарым. Ұлтымның бағы жан секен, тұлпардай бәйге ал секен, қазақ боп туған қандастар туған жерінде қал секен. Отанын сатқан сатқындар, елінен қашқан қашқындар, жылқыдан үлгі ал секен, жылқыдан үлгі ал секен.